который знаком каждому из вас с детства. Добрые традиции, проверенные временем. Аксайнан. Армысыздар, құрметті көрермен. Әдеттегідей Алматы Лайф бағдарламасында өздеріңізбен жүздесіп отырмыз. Біз хабарымыздың әр санында Алматы қаласының тарихи ғимараттары мен қызықты жерлеріне саяхат жасап, тереңірек танысып келеміз. Бүгінгі хабарымыздың алғашқы бөлігінде қазақ ұлтының ұлттық болмысын айшықтайтын қолөнер республикалық орталығы туралы баяндасақ, екінші бөлімінде республикалық спорттық және олимпиадалық даңқ мұражайын көрсететін боламыз. Олай болса, біз бастаймыз. Сонау орта ғасырлардан-ақ қолөнершілер қала халқының басым бөлігін алып жатты. Олар нағыз жұмыскер, еркін, ұшқыр ойлы азаматтар болды. Қолөнершілер үшін ең биік мәртебе шебер атағы еді. Ал өз қолөнер құпияларын атадан балаға мұра етіп, ғасырдан ғасырға жеткізіп отырған. Бүгін Алматы Лайфта біз тарихқа сапар шегеміз. Қаланың қалай алуан түске боялып, қолөнердің даму тарихына куә боламыз. Қолөнер бұйымдарының зауыттарының көптігіне қарамастан өз сұранысын жоғалтпай келе жатқаны нағыз өнер мен қолөнер құндылығын көрсетеді. Бұл ағымның пайда болуы адамның күнделікті тұрмыс тіршілігіне қажетті бұйымдар жасап шығаратын түрлі цехтар мен шеберханалардың ашылуына жол ашты. Қолөнершілердің ортақ алаңы болмағандықтан авторлық бұйымдарды тамашалап қана қоймай, өнердің бұл түрін үйренуге де мүмкіндік беретін орталық ашу жайында шешім қабылданды. Бұрынғы атлетикалық ауылда орналасқан Қазақ өнер қолөнершілер орталығы 2017 жылдың 27 қыркүйегінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ішкі және сыртқы туризмді дамыту бағытында салынған. Пирамида пішіндес күмбезді, аумағы 800 шаршы метрға тең құрылыс Қазақстандағы ұлттық өнердің дамуы мен танылуы жолында салынған алғашқы орталық болып табылады. Оның үстіне бұл жоба қазақ қолөнерінің қайта жанданып, жас ұрпақтың қызығушылығын оятып, жаңа тұрмыс орындарының ашылуына септігін тигізеді. Шеберлігі бойымның сапасына баса назар аудартып, төлемді екінші орынға жылжытатын ерекше өнер түрі. Орталық қолөнер шеберлігіне үйрететін, қолөнер бұйымдарын шығаратын мәдени, тарихи әрі ойын-сауықтық мәнге ие. Мұндағы шеберханаларда киіз өңдейтін, ұсташылық, тігіншілік, тоқыма өнермен айналысатын шеберлер қызмет жасайды. Қарапайым жапсырмалардан бастап, кілем, күмістен жасалып, тастармен әшекеленген ат әбзелдері, тіпті табиғи материалдардан жасалған ескерткіш сыйлықтарға дейін жасалу жолына куә бола аласыз. Көшпелі мәдениетімізден сыр шертетін туындыларды осы орталықтан алуға болады. Ал қазір біз осы өнермен жақынырақ танысатын боламыз. Біріншіден сізге қош келдіңіз деймін. Бұл қойдың жүні Қазақстанға өндіріледі. Қазір сізге гүл жасап көрсетейін деп жатырмын. Бір бөлігін үзіп аламын, оның үстіне өзіңіз бір түсті таңдап аласыз. Біз жасап қойдық, осыған жүнді салып шығасыз, дөңгелектің ішіне салып шығыңыз. Бір гүлге 3 граммдай ғана жүн кетеді. Жаңа көлденең салдық. Енді тігінен саламыз.
мына жерге кішкене салыңыз, мына жерге тағы салыңыз. Өте жақсы. Дөңгелек болған жақсы, сондықтан соған ыңғайлаймыз. Қызыл түсті қолданамыз. Оны біз арнайы бояймыз. Дәл ортасына туралап тағы да қызыл түске боялған жүнді салып шығамыз. Осылай ортаны дөңгелектеп, қалауыңша дөңгелек жасайсыз гүлге ұқсатып. Қазір енді бетін марлымен жабамыз. Оның үстіне сабынды езіп су құямыз. Әбден сабындап үстіне жаға түземіз. Неғұрлым көбірек жақсаңыз, соғұрлым боя ұзақ жетеді, әрі қанық түседі. Осы процесті жасап болған соң дәкені бір ашып көреміз. Көрдіңіз бе, қызыл әдемі гүл пайда болған. Дегенмен бұл әлі бітті деген сөз емес. Сабындап үстінен ыспалауды ұзағырақ жасауға жет. Өйткені сонда жұмыс сапалы болады. Жаңағы қойдың жүні бір-біріне кірігіп, жабысып, сіңісуға жет. Нақты уақытын айтатын болсақ, жарты сағат. Сіз 30 минуттай сипалау арқылы жұмысты жоғары деңгейде жасайсыз. Сізге айтайын, мен бұл іспен шұғылданғаныма 5-6 жыл уақыт өтті. Аз емес әрине, мұнда төзімділік керек. Мен сөзден гөрі істің адамымын. Мұны көбінде үндемей істеп отыруға жет. Біз кәдімгі үйге төсейтін текемет жасап жатырмыз. Біз істеп жатқан үзінді текеметтің мыңнан бір бөлігі ғана. Текеметке 2 килограммнан бастап 4-5 килограммнан аса жүн кетеді. Ол енді текеметтің үлкен кіші деген ауқымына байланысты. Еңбек күші көп кетеді. Кезінде ауылда бірнеше әйел ханымдар жабылып істеген. Себебі бір ғана адамның қолы аздық етеді. Ал жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, бәрі жабылып істеген жұмыс тез аяқталады. Қазақ әйелдері сөйтіп бос уақытын құр өткізбеген. Үйдің ішіне төселетін киіз текеметті жақсылап жасаған. Бетіне ой өрнек саламыз. Оны алдын ала дайындап аламыз. Сосын текеметке саламыз. Оған бір аптадай уақыт кетеді. Ой өрнекті бірінші талдырма етіп жасап аламыз. Оны кептіреміз. Сосын кесіп алып текеметке басамыз. Текеметті кезінде ата-бабаларымыз шеге орап атқа шеккен. Атпен ер адамдар иілуіне көмектескен. Сол себептен ер азаматтың күші қатты керек, десе де нағыз әйелдің қол еңбегі. Өйткені мұнда нәзіктік, сұлулық, әсемдік қажет. Осындай текемет топпен жасалатын жұмыс. Сосын қоса кетерлігі текемет өте әдемі ғана емес, жерден сыз өткізбейтін жақсы төсеніш. Оны кезінде қыздардың жасау жабдығына қосқан. Қыз бала кішкене күнінде өз жасау жабдығын жасаған әр үйдің тұрмыс тіршілігіне қажетті затты осылай жасап отырған. Мұнда қазақ халқының ұлттық нақыштағы ой өрнегін айқын көре аламыз. Орталықтың атауы ұзақ таңдалды. Ол атаудың тек ел ішінде ғана емес, сырт мемлекеттерде қолданылатын ерекше брендке айналуы жоспарланды. Шеберлерді қоса бүкіл команда орталыққа атау іздеді. Алғашында қазақтар крафт атауына тоқталған, алайда бұл атау Монголияда қолданысқа енгізіліп қойылған. Кейінірек орталық басшысы Айгүл Жексенбаеваның ұсынысы бойынша қазақ өнер атауы берілді. Орталықтың ашылуынан бері міне 3 жыл уақыт өткен. Бүгінде қазақ өнер танымал бренд. Орталық басшысы Айгүл ханымның айтуынша, орталықтың Алатау ауданында орналасуы қаламыздың өркендеуіне септігін тигізеді. Алдымен қазақ өнер ұлттық орталығының Қазақстандағы алғашқы қолөнер орталығы екендігін әрі мемлекет қолдауымен құрылғандығын атап өткен жөн. Оған не себеп болды? Бұл сұрақтың жауабын дәл қазір айтатын боламыз. Бұған себеп еліміздегі барлық қолөнер шеберлерін бір шаңырақ астында біріктіру қажеттілігі және дәстүрлі әдіс-тәсілдермен өндірілетін бұйымдарды жалпақ жұртқа таныстыру қажеттілігі. Біздің орталығымызда бұйымдар таңдау шарттары өте қатал. Біріншіден, біз еліміздегі тұңғыш орталық болғандықтан жоғары сапалы бұйымдарды ғана іріктейтін өз стандарттарымызды қойдық. Себебі мұнда тек қаламызда ғана емес, сондай-ақ бүкіл Қазақстан бойынша іріктеледі. Екіншіден, бұйымдардың қандай материалдан жасалғандығы маңызды емес. Мейлі киізден болсын, мейлі ағаш, темір, теріден жасалса да бәрібір. Тіпті заманауи қажеттілік болса да мейлі. Тек дәстүрлі технологияларға сүйеніп жасалса болғаны. Өйткені мұнда жиі келетін туристерді қызықтыратыны да осы. Тағы бір маңызды критерийлердің бірі тауардың жоғары сапалы болуы. Біз осы орталықтан белгілі бір бұйым сатып алған келушінің өз саудасының барынша тиімді болуына, өзінің ең сапалы, ең үздік тауарды иеленгеніне сенімді болуын қалаймыз.
Біз әр кәдесейдің аңызбен байланысты болуын қалаймыз. Тек қазақ елінің тарихын ғана емес, тұрмыс тіршілігімен, салт-санасымен байланысын жіті қадағалаймыз. Мысалы, мына алмаларды алайық. Бұл бүгінде жоғары сұранысқа ие болып отырған кәдесей. Алдарыңызда бірнеше шебердің бұйымдары көрсетілген. Мысалы, мынау Айгүл Лайн. Дәстүрлі технологиямен ылғал киізден тоқылған алмалар. Ал құрғақ киізден инемен тоқылған алмалар заманауи технологияға жатқызылады. Десек те барлық шеберлер Наталья Березикова, Шолпан Дайырова болсын өз ерекшеліктерін енгізе отырып, әсем туындылар құрастыратын шеберлер. Егер қызғалдақтарға назар аударсақ, сол баяғы тарихымызды еске аламыз. Себебі Қаратаудың етегінде гүлдейтін бұл өсімдіктің әлемдегі барлық түрлерінің отаны осы жер. Сондықтан қызғалдақтар Қазақстанның символы әрі бренді десек те артық етпейді. Қызықты факт. Өткен ғасырларда ақ керамикалық өнер құлдырауға ұшыраған. Фарфор саздан бұйымдар жасау технологиясын түгелдей иеленді. Бұйымдар бір реттік жарқыл мен әсемдік бергенімен аса жоғары бағаланатын ақшылдық пен нәзіктігінен айырылады. Тек бір шама уақыт өткен соң ғана керамикаға өз құндылығын қайтарады. Ал арт орталықта бұл материалдың өміршеңдігі ең биік сапаға ие болады. Өздеріңіз куә болғандай, мұнда қолөнер бұйымдарын сатып алумен қатар, қолдарыңыздағы әшекейлердің жасалу жолын да өз көздеріңізбен көре аласыздар. Айта кететін тағы бір жайт. Бұл орталықтың тағы бір филиалы бар. Ол Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында орналасқан. Онда киіз үй тігілген. Көбіне бұл жер фотозона ретінде қолданылады, әрі түрлі түсірілім жұмыстары жүргізіледі. Бүгінде қолөнершілер орталығы қала тұрғындары мен қонақтарының көзайымына айналған. Себебі мұнда қарапайым жәрмеңке немесе дүңгіршек емес, ұлттық өнеріміз бен мәдениетімізді дәріптейтін тұтас кешен орнатылған.